Сәлем достар, бүгін мен сіздерге хит пирогтарымның рецебімен бөлісемін. Ең бірінші біз карамельный пирог пісіреміз. Ол үшін ұнға қопсытқыш қосып араластырып, жұмсақ сары майды қосып крошка жасап аламыз. Жұмыртқа мен қантты біріктіріп араластырып, ұнға қосып қамыр илейміз. Пергамент төселген табаға қамырды орналастырып, шеттерін бортик жасап, тоңазытқышқа 10 минутқа қатырып қоямыз. Салмасына келетін болсақ, вареная сгущенканы жақсылап араластырып, оған жұмыртқа, кілегейді қосып, шамамен 30-40 секунд араластырып, қамырдың бетіне құямыз. Пирогымызды қызып тұрған 180 градус ыстық пеште 30-40 минут пісіріп аламыз. Біздің карамельный пирогымыз дайын. Ал енді екінші пирогымыз восточный. Алдымен ұнға қопсытқыш қосып араластырып, жұмсақ сары майды қосып крошка жасап аламыз. Жұмыртқа мен қантты біріктіріп араластырып, ұнға қосып қамыр илейміз. Иленген қамырды пергамент төселген табаға қамырды орналастырып, шеттерін бортик жасап, тоңазытқышқа 10 минутқа қатырып қоямыз. Енді сухофруктыны бетіне орналастырып, оның бетіне сгущенканы құйып, қызып тұрған 180 градус ыстық пеште 20-30 минут пісіріп аламыз. Біздің восточный пирогымыз дайын. Енді үшінші пирогымыз Орео. Алдымен ұнға қопсытқыш какао қосып араластырып, жұмсақ сары майды қосып крошка жасап аламыз. Жұмыртқа мен қантты біріктіріп араластырып, ұнға қосып қамыр илейміз. Дайын болған қамырды пергамент төселген табаға орналастырып, шеттерін бортик жасап, тоңазытқышқа 10 минутқа қатырып қоямыз. Салмасына келетін болсақ, жұмыртқа, қант, кілегей, кукуруз крахмалы және Орео печеньясын қосып, жақсылап араластырып, қамырдың бетіне құямыз. Орео пирогымызды қызып тұрған 180 градус ыстық пеште 30-40 минут пісіріп аламыз. Достар, егер видео ұнаса лайк басып, арнама тіркелуді ұмытпаңыз.